Бастақпараттық арна өзімізін жалғастырат. Эфир тізгінде мен Жанар Мендегерей. Армысыздар. Жетісу облысында алаяқтық жолмен шоттағы қаражатты қолма-қол ақшаға айналдырып, заңсыз әрекетке барған қылмыстық топ ұсталды. Күдіктілердің тұрғылықты жері бойынша 35 ұялы телефон, 135 сим-карта, 2 пневматикалық тапанша мен 3 қымбат көлік тәркіленді. 70 адам алаяқтардың арбауына түскені тіркелді. Олардың шығыны 100 миллион теңгеден асады. Қазір сотқа дейінгі тергеу басталды. Зардап шеккендердің нақты саны әлі анықталып жатыр. Құқық қорғау органдары азаматтарды қырағы болып деректерін еш кімге бермеуге және үшінші тұлғаға ақша аудармауға кеңес береді. Шымкенттің билігі кәріз жүйесін тартамыз деп жұртты әуреге салды. Ұлағат шағын ауданының тұрғындары кешеден бері көшеде қалдық деп отыр. Бұған дейін төселген тас жолды бірнеше рет қасып тастаған мердігер ауқымды жобаны аяқсыз қалдырып кеткен. Халықтың шағымын тыңдап қайтқан тілшіміз жалғастырады. Биыл Роза Сүйебекованың Ұлағат шағын ауданына қоныстанғанына 15 жыл болды. Осы аралықта көршілермен көшеге шағал тас түсіп, орталықпен қатынасты реттеген. Алайда инфрақұрылымдық жүйелер үшін жолды бірнеше рет қазуға тура келген. Салдарынан күн ашықта ақшаң, жаңбыр жауса батпақ көлге айналатын болды дейді. Бірінші ақша жиі тас төседік, суға азды. Одан қайттан тексеріп. Одан енді болды дегенде тас төседік, әр машинасын 17 мыңнан өтірік болмасын. Канализация қазды. Балбұлақ көшесіндегі бүтін асфальтта бүлінді. Тұрғындардың шағымнан соң оның орнына тас төселіп, көшенің дөңгейі көтеріліп кеткен. Енді такси жүргізушілері қызмет көрсетуден бас тартып, медициналық жедел жәрдем көліктерді кешеуілдеп жететін айтады. Біз шағын аудандағы орталық көшенің біріндеміз. Басты көшенің жаңа салынған асфальты жылға жетпей тозып, көлік қозғалысын қиындатқан. Жолдың ойық шұңқыры көбейгендіктен ескерту белгісі ретінде әр тұсқа мынадай баллон қойылған. Жедел жәрдем шақырсаң, көшелеріміз тар. Жолдың сиқымына батып қалып, кірамай жатқанда көшеміз, көшелеріміз бәрі мынандай қырға қарай кеткен ғой. Қысты күндері вообще жүрмейді ау мына нелер, газелдер. Қалада тұрамыз деген зом болса, ешқандай цивилизация көріп тұрған жоқ мына жақтан. Ұлағат шағын ауданына кәріз жүйесін тарту 2021 жылы басталды. Жобаға жергілікті қазынадан 1 миллиард 425 миллион теңге бөлініп, 2022 жылы құрылысы аяқталды. Алайда оны іске қосу кезінде біршама кемшілік анықталған. Енді тапсырыс беруші мекеме атынан экономикалық тергеп тексеру департаментіне хат жолданды. Экономикалық тергеп департаментіне тиісті хаттар жолдадық, тиісті құжаттарды өткіздік. Келесі әрекет осы департаменттің жауабына байланысты болады. Департамент немесе мердігер мекемені обязательно етіп қояды, қайта қалпына келтіру жұмыстарын толығымен жүргізуге, немесе мердігер мекемені жосықсыз деп танитын болады. Қала билігінің мәлімдеуінше мердігерлер барлық ақауды өз есебінен қайта қалпына келтіруге әзір, бірақ енді тергеу қорытындысын күтуге тура келеді. Сондықтан көшелерді жарықтандыру мен жаңадан асфальттың қашан төселетіні осы шешімнен кейін белгілі болады. Нұрсұлтан Мұхамеджан, Самат Нағашыбекұлы, Нұрмахан Бекмұратов, 24 KZ, Шымкент. Өзгеде тақырыптармен жалғастырайық. Қазақстан атом электр станциясын салуға кірсе, бұл үсте жалғыз болмайды. Энергетика саласындағы халықаралық ұйымдар қол ұшын созады. Мұны атом энергиясы жөніндегі америкалық сарапшы Елена Теплиски мәлімдеді. Атом энергиясы жөніндегі халықаралық агенттік Біріккен ұлттар ұйымы атом энергиясы операторларының әлемдік қауымдастығы бір кісіде атсалысады. Себебі бейбіт атомды пайдаланушы елдер мен компаниялардың барлық әлемдегі атомдық экожүйенің тұрақтылығы мен қауіпсіздігі барынша мүдделі. Елена Теплинскийдің айтуынша, техногенді апаттардың алдын алу мақсатында үш сатылы сақтандыру жүйесін енгізуден бастап, жобаны қаржыландыру, станцияны іске қосуға дейінгі барлық кезеңде Қазақстан халықаралық қауымдастықтың көмегіне толық арқа сүйей алады. Сарапшы атом электр станциясының табиғи апат кезінде қауіпсіздігі қаншалықты деген журналист сұрағына да жауап берді. Қазіргі таңда пайдаланатын немесе салым жатқан реакторлар үшінші технологиялық буынға жатады. Ол станция орналасқан аумақта табиғи апат болғанның өзінде автоматты өшіру арқылы реактордың бүлінуіне жол бермейді. Қазақстанның тізіміндегі компаниялардың барлығы осы үшінші буындағы технологияны қолданады. Бұл реакторлар қауіпсіз. Ал атом станциясын кім нақты салу керектігін Қазақстан әрине өзі таңдайды. Таңдау елдің қаржылық моделімен ұштасатын тиімді экономикалық негіздеме мен кесімшарт ұсынған компанияға түседі деп ойлаймын.
Экологияға зиянын ең аз тигізетін қуат көзі ядролық энергия. Қоғамда қалыптасқан түрлі пікірге Ақыртың Риант Энерджи компаниясының сарапшысы осындай дәйек келтіреді. Атом электр станциясы экономикалық тұрғыдан да тиімді. Мәселен, одан бас тартқан Германия қазір қиын жағдайға қалған көрінеді. Энергия тапшылығын шешу үшін қомақты қаржы шығындауға мәжбүр. Кейінгі жылдары кәрі құрлықты жайлаған энергетикалық дағдарыс Германияға тіптен ауыр тиді. Өйткені атом энергиясынан бас тартқан соң оны алмастыру үшін әлде қайда қымбатқа түсетін балама энергия көздерін іздеуге кіріскен. Бірақ ол елдегі энергия тапшылығын шешуге аздық етіп тұр. Мені ойымдататыны бүкіл әлем атом электр станцияларын салып алға ұмтылып жатса, Германия одан бас тартып кері кетіп жатқан сияқты. Себебі атом электр станциясы технологиялық прогреске тікелей әсер етеді. Қазір өндірісте қауіпсіз АЭС салудың құралдары жаңа формада шығып жатыр. Олардың климатқа еш кері әсері жоқ. Шынымды айтсам, KKI-2 сияқты электростанциясының болғанын қалар едім. Себебі ол жерде қауіпсіздік әлем бойынша бірінші деңгейде. Бірден бас тартпай, мәселеге байыппен қарау керек еді. Ядролық қалдықтарды қайда жіберу жағын ойлануға тиіспіз. Бірақ оның шешімі станцияларды жабу болғаны қалай? Германия ғана бас тартты. Біз Фукусима апатынан кейін аяғасты барлық әрестерді жауып тастадық. Бізден алыста болған апат қой. Меніңше бұл шешім өте асығыс жасалды. Қазір халық арасында жасыл энергетика көздеріне қатысты үлкен талқы бар. Германияда энергияны көп мөлшерде талап ететін өндіріс көп, сондықтан тезірек бір жолын табу керек. Рас, Фукусимадағы апаттан кейін Германияда атом станциясынан бас тарту мәселесі қызу талқыға түсті. Саяси ұпай жинау мақсатында Жасылдар партиясы АЭС-тің экологиялық зиянына қатысты идеяны алға тартып, халықты өз жағына шығаруға күш салған. Ақыры дегендеріне жетіп, 2011 жылдан бері қарай станцияларды біртіндеп жаба бастады. Былтыр сәуірде соңғы шөнің жұмысы тоқтады. Radiant Energy Group сарапшысы Марк Нельсонның айтуынша, бұл шешім Германияның экономикасына әсер етпей қоймады. Біраз жылдан бері энергия бағасы шарықтап тұр. 2022 жылдан бері баға айтарлықтай өскен. Германия атом станцияларын сақтап қалғанда ондаға миллиард еуросын үнемдереді. Бұл тек АЭС қуатын пайдаланатын компанияларға емес, қарапайым тұтынушыларға да қатысты. Станцияларды сақтап қалғанда электр қуатын өндіретін кәсіпорындар елден кетпеседі. Соңғы атом станциясын жапқаннан соң Германияда ауаға таралатын көмір қышқыл газ эмиссиясының сәл азайғаны рас, бірақ бұған станция емес, энергия өндіріп, оны тұтынатын өндірістердің елден кетуі себеп. Неміс экономикасына кесірін тигізетін тағы бір фактор осы болса керек. Немістер 2011 жылы атом станциялар керек емес деп есептесе, 2022 жылдан бері қарай олардың қаншалықты маңызға екеніне көзі жетті. Қазір Бельгия, Нидерланд, Франция, Швейцария сынды Еуропа елдері атом энергиясын қолданып жатыр. Тіпті бұған дейін көмір жағып келген Польшаның өзі ұлттық атом энергиясы бағдарламасын дамытуға кіріскен. Ең таза деген атом электростанциясы бөлетін көмір қышқыл газының үлесі киловатт сағатына 2,5 грамм шамасында ғана. Ал әлемдегі атом станцияларының көбі ауаға 5 граммдайын бөлет, дейді Марк Нельсон. Америкалық сарапшының пікірінше, АЭС-тің экология тұрғысынан ғана емес, экономика тұрғысынан да тиімділігі жоғары. Бақтоптаева, Ердана Ержанұлы, 24 кезет. Атом энергиясын пайдалануда Қазақстанның әлеуеті зор. Чехияның атом энергетикасы жөніндегі бас директоры, дүниежүзілік ядролық қауымдастық төрағасының орынбасары Богдан Зронек Қазақстанда атом электр станциясын салу мәселесіне қатысты осындай баға берді. Әлем бойынша атом энергетикасы саласында тәжірибесі мол позиция мығымы елдің бірі Чехия. Мұндағы қос атом электр станциясы Дукабан мен Темелин елдің басым бөлігін электр энергиясымен қамтамасыз етеді. Қазіргі уақытта Чехия электр энергиясын жеткілікті мөлшерде беріп отыр. Алайда көмір өндірісін біртіндеп қысқартатын болсақ, көрсеткіш өзгереді. Сондықтан ең алдымен атом энергиясы арқылы газ есебінен қуат көзін арттыру қажет. Қазақстан ядролық отын жеткізу жағынан бұрыннан мықты. Демек осы саланы одан әрі дамыта алады. Меніңше ядролық құрылғылардың жаңасын құруға Қазақстанның әлеуеті жетеді. Бұл жергілікті өнеркәсіпті одан әрі жетілдіруге мүмкіндік береді.
Кеше Париж олимпиадасында елдер арасындағы елугелі салмақтың чемпионы анықталды. Жерлесіміз Назым Қызайбайда қола медалін тағып, тұғыр биігіне көтерілді. Дәл қазір Франция астанасындағы медиа орталықта жанкүйерлермен спортшылар жиналды. Салтанатты шарадан тілшіміз Ердана Ержанұлы бізбен тікелей байланысқа қосылды. Қайырлы күн, Ердана. Медиа орталықтағы жалпы көңіл күй қалай? Рахмет, жанар расмен де медиа орталықтағы көңіл күй әзірге керемет. Біз әзірге тып-тыныш болып, студияға тікелей таза дауысты беру үшін тынышталып тұрмыз. Міне, дәл қазір біздің көптен күткен жүлдегеріміз Назым Қызайбай қазір келе жатыр. Мен дәл міне оң жақтан келе шыққан Назым Қызайбайды қарсы алып алайын. Жанкүйерлер де қолдау жіберсін. Ал Назым, қош келдіңіз. Абыр-сабыр болып, той болып жатырмыз. Не, шашу-шашылып кішкентай балалардың барлығы жерден кәмпит теріп, Назым ханымға елшіміз гүлісініп жатыр. Қош келдіңіз, Назым. Құтты болсын дейміз тағы бір мәрте. Енді, мынандай тамаша көңіл күйде бүкіл қазақ халқы болып қуанып жатырмыз. Францияда қазақ диаспорасы жерлестеріміз келіп, сізге өзінің құттықтауын жолдап лебіздерін білдіргісі келеді. Сіздің жеңісіңіз біз үшін өте үлкен жетістік, өте зор қуаныш. Айтыңызшы, медаль тағып тұрғанда, Қазақстанның көк туын көргенде, осы бір үлкен айтулы жетістікке жеткендегі сезіміңіз қандай болды? Әрине, ол сезімді сөзбен жеткізу мүмкін емес. Бұл үшін қаншама жыл еңбектендік. Енді барлық қазақстандықты алғыс білдіремін. Қолдауды ошақты қатты сезіндік. Енді барым салдым, қолаға қол жеткіздім. Шүкір, қуаныштым. Бәрекелді. Енді айтыңызшы, сіздің біз 2014-2016 жылы әлем чемпионы болғаныңызды білеміз, е? Талай жарыстарда топ жарып келдіңіз. Оның барлығын көріп, қаншама қасыңыздарыңыз сіз сияқты сізді үлгі тұтады. Бәлкім соларға айтар бір кеңесіңіз бар ма? Сіз секілді қажырлы еңбектің жемісін осылай көру үшін не істеу керек? Әрине, енді интернет желілерін көп адамдар жазып жатады, сенен кейін осылай спортқа бердік, атын Назым деп қойдық. Өте қуаныштымын. Әрине, әр жерде спортта болсын, басқа құрметті көрермен, құрметті көрермен, біздер техникалық ақауларға байланысты кешірім сұраймыз. Назым Қызайбайды біз де құттықтаймыз. Ердана, біз тағы да қосылып көрсек, құрметті көрермен, келген кездеріңізде болған шығар. Сол кезде сізді жаңағы қыздан алып шығып, сүйреп алып, қой Назым, тоқтама деген секілді адамдар болды ма? Қалай құлдыңыз сондай сәттерден? Шыны керек, енді спорт тастаймын деп ешқашан олай ойланбағам. Себебі мен алға қойған мақсатым бар еді. Ал жеңістеді әрқашан қолдайтын ол отбасым, жақындарым бар. Әрқашан жеңілсем де қолдап, жақындарым, отбасы, бауырларым, достарым бар. Шүкір, әрқашан қолдау көрсетіп жатқан. Енді міне қазірде бүкіл Қазақстан болып қолдау көрсетіп жатты. Шүкір. Иә, расымен де бүкіл өз қыздарды жеңгенде барлығы қуанып, әр отбасы да қазір той керемет думан болып жатыр. Айтыңызшы, дәл осындай сәттерде жеңісіңізді біреуге арнайсыз ба? Осы бір кісіге арнар едім деген секілді. Әрине, негізі осыдан 10 жыл бұрын олимпиадық спорт түрінен қыздар арасынан шыққан тұңғыш әлем чемпионы болған едім Корея елінде. Сол кезде міне 10 жыл өтті, осы жерде алтын алғым келді. Негізі шыны керек барым салдым. Тарихта бізде қазақ қыздар жоқ алтын алған. Сол мен мақсатым еді негізі. Бірақ та енді спортта жүргеннен кейін сол жол ашып, алтын алып, алда болашақта қазақ қыздар чемпион көп болса деп негізі бүкіл спортшыларға, елімізге арнаймыз. Бәрекелді деймін. Бізге бір ұнағаны сіздің сұхбатыңызда, Әбиба екеуіңіздің сұхбаттасып, сондай бір жаңағы апалы сіңілі адамдар секілді, біз қазақ қыздарының атынан шығамыз деген сондай бір жақсы бір диалогтарыңыз барша қазақ халқын тебірентіп жіберді. Кәдімгідей қазақ қыздары деген, алға деген сондай бір үлкен батырлық рухтың бар екенін сездік. Сол диалогта тағы не болды? Айтыңыздаршы, Әбиба екеуіңіз қаншалықты жақсы құрбысыздар? Негізі Әбибаны былай сырттай бір-бірімізді білеміз, ол спортта жүргеннен кейін. Бір кездері былай оқу жаттығу жылдарында бірге түсіп қаламыз, енді көргенде сәлем беріп амандасып жүретінбіз. Мына олимпиада ойындарына келген кезде солай бөріп екеміз бір комнатада. Бір комната дегенде бір комнатаның ішінде 4-5 комната бар, сол түстік. Көріп бір бірімізге сәттілік тілеп, сол кезде айттым, давай қазақ қыздарының арасынан алтын алсақ екен деп бір бірімізге тіледік негізі. Бәрекелді. Енді дәл қазір осы орайда сіздің бапкеріңіз де біздің қасымызда. Бұқынаға келіңіз, мен мына оң жағыма қарай өтіңіз. Өте қойыңыз. Енді Назымның осы бір еңбек жолындағы зор күш, зор қайрат сіздің
берген сабағыңыздан, сіздің дәрісіңізден деп ойлаймыз. Айтыңызшы, осы жолда қандай қиындықтар болды, олар қалай ескердіңіздер? Сол жайлы айта кетсеңіз. Ассаламу алейкум. Әрине, енді олимпиадаға дайындық оның қиыншылықтар болады. Тренировка жағдан, конкуренция деген нәрселер бар. Соны енді Назым екеуміз бәрін соған жақсылап дайындалып, Аллаға шүкір келіп, Назым осында 4 кездесу өткізді, бәріміз білеміз. Оларда қиын болды. Аллаға шүкір енді сол қола, алтынға енді старас еткеміз, алтын аламыз деп енді бұйырған сол болып тұр. Енді ойлайым, келесі олимпиадада есіле денсаулық жақсы болып, Назым ары қарай жалғастырам десе, соны қуантамыз деп ойлаймын. Бәрекелді. Сіздің жеке бапкер ретінде бір сұрағым келіп отыр. Назымның алғаш рет сізге келген кез есіңізде ме? Қандай еді сол кезде Назым? Енді одан алдын Назымның мен екінші тренер болам. Оның алдында Жұмабек ағай тренер еткен, сол адамның қолында. Енді ол кезде екі дүркін әлем чемпион болып маған келді. Енді 50 килограмм өткенде маған келді. Ол кезде енді біз Назыммен істеп, керек нәрселерді қосып, кішкен өзгертетін нәрселерді өзгертіп дегенде тактика, техника жағдан өзгертіп келдік. Енді ойлам, қазір Назым бабына келді, тәжірибе алды, ойлам, ары қарай жақсы болады. Назымның басқа боксшылардан бір ерекшелігі бар ма? Мынандай бір жағын мен бұрын соңды көрмеп едім деген секілді. Назымды бұрыннан Назым кішкентай кезінен енді көретін, соңғы кезде айтатын, ондай как Назымдікі айтады ғой, допустим, ой қыздар, олдардікі ұқсамайды, күш жетпейді, техникасы жетпейді деп. Мен сонда айтатын, ондай Назымдың техникасы, как ол балалардың техникасынан қалмайды. Техника болсын, тактика болсын, басқа нәрсе рухи жағынан болсын, ешқашан бір қалмайды. Сол ерекшелігі бар енді Назымдың. Назымға өзі де айтатын, сенде техника, тактика онда ешкімде жоқ деп. Мақтайтыным да постоянно. Бәрекелді. Енді Назым жаңа айтып жатыр ғой, келесі олимпиада болып қалама деген секілді. Сізде енді жоспар қалай? Бапкерлік өтесіз бе, әлде әлем чемпионаттарына жалғастырасыз ба? Жүлделеріңіз ары қарай толығатыны сенімдіміз, бірақ десе де өзіңізден бір ауыз сұрасақ. Шыны керек, негізі боксты өте жақсы көремін, жақсы көріп айналысатын ісім. Енді алда олимпиадаға 4 жыл бар, оған дейін әрине енді кім біледі не болатын, бірақ сонда да әлем чемпионатында тағы қатысып алтын алғым келеді. Үш дүркін әлем чемпион болғым келеді. Бізде жоқ үш дүркін әлем чемпиондары бокста, сондықтан тұңғыш үш дүркін әлем чемпион мақсатым. Бәрекелді, бәрекелді. Онда дәл сол үш дүркін әлем чемпионы болып, тағы да өзіңізден сұхбат алып жатсын бізге. Дәл қазір құрметті көрермен, уақыттың тығыздығына байланысты біз сөз тізгінін ары қарай студия Жанар өзіңізге қайтарамыз. Көп рахмет Назым, көп рахмет Олқынаға. Бізден сәлем. Сала кетейін, Париждегі медиа орталықтан тікелей байланыста болған әріптесім Ердана Ержанұлы болатын. Ақтөбеде Абай ескерткіші жанында ақынның өлеңі оқылып, әндері шырқалып, театрландырылған қойылым сахналанды. Шараға ғалымдар, абайтанушылар және қала тұрғындары қатысты. Олар ескерткішке гүл шоғын қойып, ұлы ақынның рухына тағзым етті. Мерекеге арналған медиа шаралар кешке дейін жалғасады. Мәдениет үйінде жастардың қатысуымен Абай оқулары байқауымен концерт өтеді. Ұйымдастырушылардың айтуынша, ақынның шығармаларына жастар тарапынан сұраныс артқан. Абай шығармалары жылдан жылға құнарланып келеді. Абай жолы кітабы былтыр қайта басылып шығып, биыл облыстың 4 облыстық кітапханаға таратылды. Сұраныс әлі бар. Жалпы Абайға арналған кештер, мерекелік шаралар ол жыл бойы жалғасын таба береді. Таза Қазақстан акциясы аясында Маңғыстау облысының барлық елді мекенінде кезекті сенбілік ұйымдастырылды. Тұрғындар ауыл қала аумағын, су айдындарының айналасын қоқыстан тазартты. Тал егіп, саябақтар мен гүлзарларды абаттандыруға жұмылды. Ескерткіштерді тазалап, көше шамдарын жаңартты. Ал Ақтау халқы Таңсәріден теңіз жағалауын күл қоқыстан тазартуға шықты. Көпшілігі жағажайдағы қураған қамысты орып, қала көшелеріне су септі. Бұл жолғы сенбілікке облыс бойынша 5000-ға жуық адам қатысты.
балашағам қасында, мана таңертеңнен бері біраз шаруаны бітірген сияқтымыз. Жалпы осы Ақтау қаласында, именно осы теңіз жағажайында көп адамдар келіп демалады. Демалғаннан кейін кейбіреуі енді өзінің артынан қоқыстарын тастап кетеді. Сол қоқысты тастамауға, қаламыздың тазалығын сақтауға осы Ақтау қаласының тұрғындарын шақырғым келеді. Қарбыз, өрік, табиғи бал, жаңғақ және кеткен жеміс. Бүгін Астанада Тәжікстанның ауыл шаруашылығы халық өнерімен және ұлттық тағамдары өнімдерінің жәрмеңкесі басталды. Мұнда соғды облысының шаруалары мен қолөнер шеберлері жұртшылыққа өз өнімдерін ұсынып отыр. Сөрелерге былғарыдан, керамикадан, ағаштан жасалған ұлттық қолөнер бұйымдары қойылған. Жеміс-жидектің түр-түрі де елордалықтарға арзан бағамен сатылып жатыр. Тәжік аспаздары палау басып, көпшілікке тәтті дәмдерінен дәм татқызды. Тәжікстанның ауыл шаруашылығы жәрмеңкесі Астанада тамызды. 10 мен 11 күндері аралығында Барс Арена спорт кешенінде іргелес аумақта өтеді. Мы в эту ярмарку привезли около 1000 тонн. Біз бұл жәрменкеге 1000 тоннаға жуық тауарда келдік. Мұнда Соғды облысындағы барлық 18 ауданның шаруалары келді. Өткен жылғы жәрменкеміз Астана тұрғындарына өте ұнаған болатын. Соны ескеріп, биыл өнім түрлерін көптеп әкелдік. Оның үстіне өнерпаздарымызда жұртшылыққа концерт қойып жатыр. Жергілікті халықтың көңіл күйі үшін барымызды салып жатырмыз. Енді біз қазақстандық шаруалардың да жәрменкесін өз елімізде көргіміз келеді. Мен қолөнермен айналысқаннан кейін қолөнершілердің туындыларын көрдім. Расында да мәдениеті өте бір терең, бай, сондай бір алуан түрлі екеніне көзіміз жетіп отыр. Үлкен алғысымды айтамын. Әзірге айтарымыз осы, арнамыздан алыстамаңыздар, жаңалық күтіңіздер.